Вознесенск кафедралы шіркеуі 1907 жылы ағаштан салынған ескерткіш. Ғибадатхана Алматы қаласындағы 28 гвардиялық панфиловшылар атындағы саябақта орналасқан. Шіркеу ғимараты сейсмикаға төзімді құрылыстың үлгісі. 1910 жылы ол қаланың күлталқанын шығарған 10 балдық жер сілкінісінен аман қалған. Шіркеу темір болаттармен бекітілген түгелдей ағаш материалдан салынған. 70 жыл бойына шіркеу ғимаратында түрлі музей мен көрме залдары сынды ұйымдар жұмыс істеген. 1995 жылы Құдайға құлшылық ету қайта қалпына келтірілді.